армысыздар, мен Нұрдәулетова Ақжарқын Нұрбұлатқызы Мұрын Жырау Сеңгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысымын. Сіздерге бүгінгі ұсынатын тақырыбым әдебиеттік оқудың түрлері мен сапалары. Әдебиеттік оқудың түрлеріне тоқталайық. Әдебиеттік оқудың екі түрі бар. Бірінші – дауыстап оқу, екіншісі – іштей оқу. Оқудың бұл екеуі де бастауыш сыныпта қолданылып, дамытылады. Сауат ашу кезеңінде дауыстап оқу іске асырылады. Ол бірінші, екінші сынып оқушыларына тән. Іштей оқу да қолданылады. Бірақ, іштей оқу бірінші сынып оқушыларының оқу деңгейін тексеруге, олардың жіберген қателерін жөндеуге мүмкіндік бермейді. Дауыста оқыту арқылы олардың оқу сапаларын байқауға болады. Сондықтан да сауат ашу кезеңінде дауыста оқыту қолданылады. Әліппеден кейінгі кезеңде іштей оқуға дағдыландыра бастау қажет. Іштей оқуға үйрету маңызды. Себебі, дауыстап оқуға ғана үйренген бала орта буынға көшкенде қиыншылыққа ұшырайды. Ол оқу үшін жеке болуды ғана қажет етеді. Дауыстап оқса басқаларға кедергі жасайды. Оқу залдарында сабаққа дайындалу қиынға түседі. Оқу шапшаңдығы дамымайды. Себебі оқу жылдамдығы іштей оқу барысында қалыптасады. Екінші, үшінші, төртінші сыныптарда оқудың екі түрі де қатар қолданылады. Ал үшінші, төртінші сыныптарда көбіне іштей оқуға көңіл бөлінуі қажет. Мұғалім оқудың екі түрінде іске асыру барысында оқу сапаларына да баса назар аударуы қажет. Оқу сапалары түсініп оқу, шапшаң оқу, дұрыс оқу, мәнерлеп оқу. Оқу сапасының бір түрі дұрыс оқу. Дұрыс оқу сөзді оқығанда әріптеп оқымай, буындап, буындарды жалғастырып оқу. Дұрыс оқу оқып тұрған сөздің не алдынан, не артынан, не ортасынан артық дыбыс қоспай, не түсірмей оқу, дыбыспен ауыстырмай оқу. Дұрыс оқу бір сөз орнына екінші бір сөзді айтпау, сөйлем соңындағы сөзді, буынды жұтып қоймау. Дұрыс оқу бір дыбысты не буынды ұзақ созып, не екі рет айтпау. Дұрыс оқу ұзақ дыбыстарды, тілі келмейтін дыбыстарды ауыстырмау. Келесі оқу сапасы түсініп оқу. Түсініп оқу оқыған сөз немесе сөйлемнің мағынасын, айтылған ойды дұрыс түсініп, оны екінші бөлімде айтылған оймен байланыстыруы. Оқылған мәтін мазмұнын анық, терең ұғынуы. Түсініп оқу барысында оқушыларда елес, ұғым, бейне, жоғары сезімдер пайда болады. Түсініп оқуға дағдыландырудың маңызды бір жолы кіріспе әңгіме. Сонымен қатар оқудың алдында саяхатқа шығу, тәжірибе, бақылау жасауда түсініп оқуға дағдыландырады. Қорытынды әңгіме де оқушының түсініп оқуына септігін тигізеді. Келесі оқу сапасы мәнерлеп оқу. Бастауыш сынып оқушыларын дұрыс оқуға үйрету үшін қойылатын талаптардың бірі. Дауыс интонациясын сақтап оқығанда ғана бала
дұрыс оқиды, әрі оқығанын түсінеді. Оқудың сапалары бір-бірімен тығыз байланысты, бірін-бірі толықтырып отырады. Түсініп оқу үшін дұрыс оқу керек, мәнерлеп оқу үшін оқып отырғанын түсіну керек. Мәнерлеп оқылмаса, дұрыс оқиды деп айта алмаймыз. Ендеше, бастауыш сыныпта мәнерлеп оқуға үйрету, сауат ашу кезеңінен басталады. Сауат ашу кезеңі дайындық сатысынан бастап сөйлеуге үйретеді. Оның басты үлгісі мұғалімнің өзінің дауыс интонациясы. Мәнерлеп оқу, дұрыс оқу, сонымен бірге дауыс интонациясы арқылы сөйлем, не мәтіндегі негізгі ойды жеткізу, мазмұндық ой екпінін қоя білу, кейіпкер көңіл күйін сезіне оқу, яғни қарапайым сөйлеу тіліне жақын еркін оқу, дауысты құбылтып, тыңдаушысына әсерлі етіп жеткізу. Мәнерлеп оқуда дауыс дикциясының рөлі ерекше. Дикция сөйлеудің тазалығы мен ашықтығы. Бастауыш сынып мұғалімдерінің дауыс дикциясы ашық, таза болып, сөйлеу тілінде мүкіс болмауы керек. Ол үшін мұғалім дыбыстардың жасалу артикуляциясын жақсы біліп, сөйлеу барысында дұрыс қолдана білуі тиіс. Мәнерлеп оқуда дауыс сырғағы интонацияның орны бөлек. Интонацияны сақтауда кідірістерді дұрыс пайдаланудың маңызы зор. Баланы мәнерлеп оқытуға үйрету үшін мұғалімнің өзі мәнерлеп оқу техникасын жетік біліп, оны оқушыларына меңгерте алатындай дәрежеде болуы керек. Дикция сөйлеудің тазалығы мен ашықтығы, интонация көркемсөз оқушы адамның шығармадағы кейіпкерлердің көңіл күйі, ішкі сезімін, жан дүниесін тыңдаушыға сан алуан дауыс сазы арқылы жеткізуі. Кідіріс, логикалық кідіріс, психологиялық кідіріс, грамматикалық кідіріс. Логикалық кідіріс әрбір сөйлемде айтылатын ойға негіз болатын жеке сөз, не сөз тіркестері болады. Бұл сөздер сөйлемдегі басқа сөздер мен сөз тіркестерінен көтеріңкі оқылып, тыңдаушының назарын өзіне аударады. Психологиялық кідіріс. Мәтіннің мазмұн мағынасын, ондағы кейіпкерлердің іс-әрекетіне, оның көңіл күйінің құбылуына байланысты оқылады. Мәтінді оқығанда психологиялық кідіріс дұрыс жасалса, тыңдаушы әрі қарай не болатынын тағатсыздана күтеді. Грамматикалық кідіріс – тыныс белгілеріне қатысты қойылатын кідіріс. Тиісті тыныс белгілерін сөйлемнің мән мағынасына байланысты қою сауаттылықтың негізі. Кідіріске үйрету бірінші сыныптан бастап жүргізіледі. Оның екі жолы бар. Оқушы мұғалімге еліктеу арқылы үйренеді. Және арнайы жаттығулар арқылы үйретіледі. Келесі оқу сапасының бір түрі шапшаң оқу. Шапшаң оқуға үйрету сауат ашудың әліппе сатысының соңына таман жүргізіледі. Дұрыс оқуға төселген бала бір тіндеп шапшаңдықты қосып отыруы керек. Шапшаң оқу – оқығанды түсінетіндей қалыптағы шапшаңдықпен оқу. Шапшаң оқу – қалай болса солай, тез оқу деген сөз емес. Яғни, шапшаң оқу – түсініп, мәнерлеп оқу. Сондықтан да оқу бағдарламасында оқушылардың оқу шапшаңдығына
икемділігіне қойылатын талаптың бірі оқушылардың бір минутта оқу жылдамдығының сөз санымен берілуі. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, оқуға үйретуге қойылатын негізгі талап мәнерлеп оқуды, іштей оқуды, дауыстап оқуды меңгерту. Назарларыңызға рахмет.